Алматының зерделі ықшам ауданында орналасқан нөмірі 179-шы тұрғын үйі толық бекіту жұмысынан өткен. Енді онда өмір сүру еш қауіп төндірмейді. Бұл туралы жайлы қалалық орта басқармасының басшысы Сапар Нұрашев мәлімдеді. Оның сөзінше, мұндай қорытындыны Қазақ құрылыс пен сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институты жасаған. Еске салсақ, бұған дейін аталған үйдің тұрғындары уақытша пәтерлерге көшірілген еді. Сондай-ақ, қосымша тағы 6 үйді бекіту керек деген қорытынды шыққан. Олар 160, 161, 165, 167, 168, 183 нөмірлі тұрғын үйлер. 179-ші толық түзетіліп, қазынаның берген жаңағы тексеру қорытындысына байланысты жұмыстардың бәрі атқарылды. Қайта тексеріліп, үй ары қарай пайдалануға жарамды деген бізге қорытындысын берді. Одан бөлек ол үй бойынша біз фасадтарын, подъездердің ішін бәрін жаңағы ағымдағы жұмыстармен жұмыстарын атқарып бердік. Жалпы зерделі ықшамауданында 30 көпқабатты тұрғын үй бар. 2016 жылы оның алтауына осындай күшейту жұмыстары жүргізілген. Енді қалған 23 тұрғын үй жай тексеріліп, қажет болса бекіту жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар жауаптылар нөмірі 151-ші үй туралы да пікір білдірді. 151-ші үй біздің тізімімізде бар. Біздің кестеміз бойынша қазынса бұл үй бойынша сентябрьде бізге қорытындысын беру керек. Қорытындысын бергеннен кейін сол қорытындысы нәтижесі бойынша енді ары қарай уже шешім шығарамыз. Егер бекітілу керек десе, онда ақша бөлінгеніне байланысты ол бекіту жұмыстарда, күшейту жұмыстарда жүргізіледі.